Келес аудандағы балабақша бүлдіршіндері жаппай уланып ауруханаға түсті. 2-3 жас аралығындағы балалар бастары айналып, бірінен соң бірі құсып, дене қызуы көтерілген соң қызметкерлер жедел жәрдем шақырған. Ауруханаға жеткізілген балалардың 15-і алғашқы көмек көрсетілген соң үйіне қайтарылған. Ал 19 баланың 3-і жансақтау бөліміне, 16 бүлдіршін жұқпалы аурулар бөлімшесіне жатқызылған. Алдын ала болжам бойынша тәрбиеленушілер таңғы асқа ботқа жеп, түскі асқа сорпа ішкен. Бүгіннен бастап науқастардың жағдайлары қалыпты, бір қалыпты болуына байланысты үйлеріне шығара бастадық. Қазіргі таңда ауруханада жатқаны инфекцияда 3 науқас жатыр. Қалған 3 науқастың жағдайы бір қалыпты. Емін алып жатыр. Климпротологқа сәйкес емін алып жатыр қазіргі таңда. Қазір санитарлық эпидемиология мамандары зертхананық тексеру жүргізіп жатыр. Оқиғаға қатысты облыстық полиция департаменті қылмыстық кодекстің 304-ші бабы бойынша іс қозғады. Сараптама тағайындалды. Аталған факты бойынша полиция мен санитарлық ережелерді немесе гигиеналық нормативтерді бұзу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта сараптама тағайындалды және барлық жағдайлар анықталуда. Тергеу нәтижелері бойынша заңды шешім қабылданады.